Облыстық тарихи өлкетану музейінде Наурыз мерекесі аталып өтті. Мұғалімдер мұражай қызметкерлермен бірлесе мектеп оқушыларына театрландырылған қойылым ұйымдастырды. Балалар ұлттық ойындар ойнап, мерекенің тарихы туралы көбірек біліп, дәмді бауырсақтардан дәм татты. Толығырақ келесі бейнесюжетте. Шығыс күнтізбесіне сәйкес Наурыз мейрамы жаңа жылдың басталуын көрсетеді. Мереке құнарлықты, достық пен сүйіспеншілікті білдіреді. Мейрам қарсаңында облыстық мұражайда мектеп оқушыларына арналған театрландырылған қойылым өтті. Іс-шараның басты мақсаты балаларды қазақ халқының мәдениетіне деген қызығушылығы мен құрметін тәрбиелеу. Балаларды көктем ана Наурыз мейрамы құтты болсын деп құшақ жая қарсы алады. Оқушыларға төс қағыстырып, екі қолмен амандасу, жалпы сәлемдесу дәстүрі туралы айтып береді. 14-ші Наурыз ежелгі уақытта айтылғандай сәлемдесу көрісу күні. Бұл салт өте ежелден келе жатқан салт. Наурыздың басы саналады. Қыдырата, қызғалдақ, самұрық құс оқушыларды фольклор кейіпкерлері қарсы алды. Отпен тазартудың ежелгі салты аластатуды өткеннен кейін балалар безендірілген кигіз үйде ыстық бауырсақтан дәм тәтті. Мұражай қызметкерлері оқушылар үшін ұлттық ойындарда ұйымдастырды. Традиционные игры это и теңге алу. Дәстүрлі ойындар, теңге алу, асық ату, бәйге және тағы басқа ойындар. Осылайша балалар қазақ халқының ойындары мен дәстүрлері туралы толық білді. Содан кейін көктем ана 21-22 наурыз аралығында ел аралап жүретін Қыдыр ата туралы да, осы дәстүрдің мәні туралы да айтып берді. Мұражайдағы балаларға арналған іс-шаралар 14-19 наурыз аралығында өтеді. Алдияр Жылқайдаров, Темірлан Тілеубаев, Орал Әміренов, жаңалықтар қызметі.